осымен екінші аса ауыр салмақтағы жұп Мерей Тоқтаров, Ильнар Саркулов плюс 91 келі салмақ қызыл бұрышта. Елордалық спортшы, көк бұрышта алматылық спортшы. Екеуде аяқта тұрып күресуде, күресуге қарсы емес. Демек, қазір өте көп итерсет деген сөз, тейкдаун жасауға ұмтылады деген сөз. Аяққа ұмтылды Саркулов. Қорғанған сияқты болып көрінді Тоқтаров, бірақ Саркуловтың бірден ұйымдастырылған қарымта шабуылы қазір және екі ұпай. Есеп 2-0-ге жетті. Да, может сейчас Саркулов заработать еще дополнительные баллы за взятие позиции спины, если сможет это сделать. Уақыт жеткілікті әлі. Бұл үшін ұпай берілмейді. 2 минут ұпай партерде берілмейтін ескеруіміз керек, Арман, сондықтан уақыт бар әлі. А, да, кстати, забыл про это совсем. Міне, фулл маунт тіпті, бірақ бұның барлығы қазір жай кетіп жатқан позициялар. Бұл үшін ұпай берілмейді, бірақ бұл позициялардан ауырту әдісін жасауға болады. Позишн бифос сабмишн деген қағиданы ұмытпауымыз керек. Я могу перевести сначала позиция, потом болевой. Делают, на самом деле, стандартные вещи Ильнар Саркулов. Но делает это эффективно. Однако, да, действительно, вот прямо сейчас, если он сделает то же самое, сможет заработать баллы. Я енді ұпай беріле бастайтын болады позициялар шына. Full mount должен был быть здесь. Қарсыласын тағы да арқасына жатқызып, сайт контроль позициясына шықпақшы болады. Бұған дейін екі рет қайталаған еді. Екеуінің де еркін күрестен хабар бар сияқты. Күрес мәнерін ескеретін болсақ, еркін күрес шеберлерінің белдесу мәнерлерін еске салып отыр. 3 минуты позади, остается половина схватки пока что. Все так же еще 2-0 у Ильнара Саркулова. Вот. Мерей Тоқтаров баллы не зарабатывает. Так, да, өздеген не жетті, бірақ хавгард позициясына түсіп қалу мүмкін жоқ. Мерей Тоқтаров толықтай гардқа тартып алу жөн санаған екен. Әзірше ондай мүмкіншілікке жол берер емес. Ильнар қарсыласын дия айтып үлгерген жоқпыз. Естен итеріп ақ қазір гардты айналып өтті. Позиция бар. Міне енді 3 ұпай берілді. Тағы да 3 ұпай еншіледі. Фулмаунт үшін 2 ұпай кешіңіздер. Есеп 7-0-ге жетіп отыр. Такого отрыва. Позициялық күрес өте жақсы екен Ильнар Саркуловтың, бірақ осы 3 минуттан астам уақыттың ішінде бірде бір қылқындыру ауыту әдісін орындауға ұмтылғанын көрген емеспіз бір қызыға. Такого отрыва в 7 баллов будет на самом деле достаточно, если Мерей Тоқтаров не выйдет на болевой прием вот с этой позиции снизу. Демалып алуды жөн санаған керек Ильнар Саркулов қазір. Үзіліс алатын да шығар, бірақ екеуді аяққа тұрып үлгерді. Енді Мерей Тоқтаровқа есе қайтару керек. Ну, на самом деле, отрыв 7 баллов, не уверен, что Мерей сможет догнать. Провести болевой прием, возможно, только лишь для него. Мне да, так, да. Действительно, это прием из вольной борьбы. Тағы да позиция еншіледі. Және кілемнің ортасына қайтаратын болады.
Төреші. Помню, что это вторая схватка в абсолютной весовой категории. Первая схватка тяжеловесов закончилась быстрее, чем сейчас, которую мы наблюдаем. Отрыв уже в 11 баллов. Мне тәуекелге бел болып қазір тіпті қарсыласына бұрылуға да мәжбүр болды Мерей Тоқтаров, бірақ міне өз жағдайын одан сайын ушықтыра түсірді. Есеп 14-0-ге жетіп отыр. Қалған 1 минуттай уақыттың ішінде әрине есе қайтару қиын болады. Қылқындыру әсін жасап көреді ме? Илнар Тоқтаровтың шығып бар жатқан сезіп қалды және уақытында қарымта әдіс қолданып, міне қазір қарсыласының үстіне шығалды. Дзені ішке салып позиция орындап үлгерді, ол үшін тағы да 2 ұпай. Бұндай да позиция бар. Есепке алынатын. Не, осылайша есеп 16-0. И попытка удушающего сейчас у... Гильотина әдісін жасап көрмекші. Бірақ аяқпен ұстап қала алмады қарсыласын. Ну, на самом деле, через рукава это будет делать сложно, особенно без фиксации, да? Схватка подошла к концу.